не деген жоқ қой, сізде жаңа билет кондуктор ма? Білмейміз, бізде карта бар ғой. Карта. Жол картасымен не келеді да. Дұрыс болды ма сол қате болды ма? Иә. Дұрыс болды ма? Өте дұрыс. Кондуктор қасыңызда тұрып әңгіме айтып жақсы болатын еді ғой негізі. Қажет емес пе ондай? Білмеймін, мен маған ұнайды осы не. Осы картамен, иә. Адамдар өздері келіп басады да кетіп. Ал басмай кетіп жатқандарды көресіз ба? Иә. Сосын не істейсіз сіз? Микрофонмен айтамыз да. Жол ақысын төлейміз деп. Тыңдамайды ешкім. Тыңдамайды. Төлемейді. Төлемейді. QR-кодтар бар ғой әлгі немен, каспимен. Онда төлемейді. Анау тексеруші келмейінше олар дайын тұрады да. Келген кезде басып қалады солай. Иә, төлемейді. Иә, бір аялдамаға, екі аялдамаға болса мүлде төлемейді, түсіп кете береді. Иә, төлеуге тиісті. Енді әлбетте төлеуге. Сондай жағдайлар көп. Көп. Қызық жағдайлар да болады. Қандай қызық жағдайлар? Анау есіктің жабылатын есікке секіретіндері бар. Жабылатын есікке секіреді? Жабылайын деп жатқан есікке отырып секіретіндері бар. Кетейін деп жатқанда прям? Иә, уже жабылып қойды ғой анау есік, соған секіретіндер. Мен айтамын, парашют неге алмайсыздар деймін. Сондай жағдайлар көп өте. Аялдамасын өткізіп ала ма, сонда сіз жүрейін деп жатқан кезде сыртқа ұмтыла ма? Жоқ, адамдар түсті. Иә. Кірді, ал отырып шығады да, міне жабылайын деп тұр. Басын қысып қалады, мойнынан. Иә, бастарын қысады, қолдарын қысады, есіктің астында тұрма десең тұрып алады, сондайлар көп. Сосын сізге ренжиді, неғып есік жабасың мен түсіп бара жатқанда деп. Иә, бізді кінәлайды. Аха. Біз әйтеуір бәріне біз кінәміз. Өздерінің аяқтарына, қолдарына қарамайды да, сондай жағдайлар көп.